Түркістан облысының полицейлері келестік тұрғыннан 1,5 келіге жуық марихуана тәркіледі. Жедел уәкілдер Келес ауданы тұрғынының үйін тінту кезінде оның ауласындағы сарайынан ерекше хош иісі бар есірткіге ұқсас затты тауып сараптамаға жіберді. Сараптама қорытындысына сәйкес алынған есірткі кептірілген марихуана болып шықты. Аталған жайтты полицейлер Қазақстан Республикасы Құқықтық кодексінің 296 бабы 4 бөлігі бойынша тіркеді. Қазіргі уақытта есірткіні заңсыз сақтау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдіктіге қатысты қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасы таңдалған болатын. Аталған хабарлама бойынша Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігімен Келес аудандық полиция бөлімінің сотқа дейінгі тергеп-тексеру бірыңғай тізіліміне тіркелді. Әрі қарай полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында Келес ауданында тұрғынның үйінің ауласындағы тұрған сарайының ішінен пакеттің ішіндегі есірткіге ұқсас заты анықталып тәркіленді. Сараптама қорытындысына сәйкес тәркіленіп алынған зат жалпы салмағы 1,5 килограммдай кептірілген марихуана деп анықталды. Қазіргі таңда күдіктінің бас шарасы қамауда. Тергеп-тексеру жұмыстары Келес аудандық полиция бөлімінің тергеу бөлімімен жүргізілуде.